Сәлем, достар! Сіздермен болған Жұлдызай Тока World арнасы. Достар, бұл бізде новый серия, тақырыбы «Хаус», бірінші бөлім. Сіздерге бұл сериал ұнайды деп ойлаймын. Ұнаса, менің еңбегімді бағалап, лайктарыңызды басып, подписканы басып, колокольчик басып кеттіңіздер. Ал ендеше біз бастаймыз. Кеттік! Ту, кішкене ары тұрыңдаршы, мен видео түсіргенде сендер көрініп қаласыңдар, сол үшін ары тұрыңдаршы. Сосын новенький қыз көрінбей қалады. Сен осы видео түсірмей ақ қойшы, а, сенің видеоң кімге керек? Ей, Айсұлтан, сен аузыңды жапшы. Сонда сен видеоң жаман деп тұрсың ба? Ту, қойыңдаршы, болды, ұрса берме. Немене бәле, ұрса бересіңдер, ұрса бересіңдер осы екеуің-ақ. Жарайды, бопты, қазір кеп қалуы мүмкін. Сәлем, сәлем! Всем привет! Қалайсың, есімің кім? Достар, мінекей, бізде осындай хаусқа жаңадан қыз келді. Өзін қазір таныстырып өтеді. Сәлем, сәлем! Менің есімім Назым. Мен бұл хаусқа өзім, яғни өз ниетіммен келдім, шын жүрегімнен. Мен енді хаустың бір мүшесі болғым келеді. Жарайды, ендеше ішке кірейік. Жарайды, ендеше өзіңді таныстыра өт. Иә, жасың қаншада, қай қаладан келдің дегендей. Иә, менің атым Назым, жасым 16-да және де мен Алматы қаласында тұрамын, яғни мен осы қаладанмын. Күшті, күшті! Ой, қарным ашып кетті. Неге шулап жатсыңдар, а? Ұйықтап жатыр қой, немене бәле шулай бересіңдер? Осы ұйықтай алмаймын сендердің кестеріңнен. Бұл жерде бізде жаңадан хаусқа келді бір қыз. Ол хаустың бір мүшесі. Не, мына қыз ба? Біртүрлі ғой. Қойыңдаршы, маған бәрібір, кім келсе де. Мен кеттім, сау болыңдар. Мынау қыз кім? Бұған мән бермей ақ қой, бұл Қымбат қой, өзі сондай енді. Жаңадан келген қыз ол хаустың ханшайымы емес. Мен оны әлдеқайда хаустан шығарып жіберем, өйткені ол маған ұнамайды. Мен хаустың ханшайымын. Ол менің орнымды тартып алса, мен оны хаустан шығарып жіберемін. Бірақ қайдан, тарта алмайды ғой. Киімімді ауыстырып алайыншы, әйтпесе бір киіммен жүре беріп шаршап кеттім ғой. Мынаны киіп алайын. Енді не істесем болады екен? Үстіме духиді сеуіп ала салайын. Болды, макияжым бетімде тұр. Ендеше мен кеттім. Мынау кішкене күлкілі екен, иә? Иә, мен сондай күлкілі мультфильмдерді жақсы көрем. Мен де ғой, екеуміздің талғамымыз бір екен. Иә, күшті, сондай сондай болып тұрады. Сендер не істеп жатсыңдар? Біз деген күлкілі мультфильм көріп жатырық. Екеуміздің талғамымыз бірдей екен, соны біліп отырық. А, жарайды, бізге де айтсаңдаршы, қандай күлкілі ол? Туй, бір мыналар да нервыма тиіп кетті ғой. Айсұлтанды қысқанып отырмын, мынау келіп соның қасына жабысып алған несі? Нервыма тиіп отыр.